Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра сөзін ұран еткен ұлттық фестиваль Сұлтан Бейбарыс алаңында өтті. Шараға Қарақалпақстан, Өзбекстан, Татарстаннан келген 200-ден аса өнерпаз қатысты. Атырау аспанын ерекше күйге бөлеп, жиналғандарға эмоция сыйлады. Бұл жоба фестивальге 200-ге тарта өнерпаздар Қазақстан, сонымен қатар Қарақалпақстан, Өзбекстан, Татарстан келген өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салып, өздерінің ұлттық музыкаларын осы домбырамен жаңғыртып, екі күнге әдемі кеш болып жатыр. 3 жыл сайын өтеді деген біздің жоспарымызда бар. Әсіресе Қарақалпақстаннан келген өнерпаздардың өнеріне атыраулықтар тәнті болды. Күймен жырға сусындап қалған көпшілікке өнерпаз Едіге дастанынан үзінді атқарып тарихтан сыр шертті. Сарайшық дегеннің өзінің мәнісінен кеше енді алдын енді бір басқаша атамалармен естіп, бірақ кеше сарайшық деген атамамен кеше естіп жатырмыз. Оның мәнісін түсініп жатырмыз. Бұл үлкен тарихқа барып тақалатын болғаннан кейін бұл фестиваль осындай біне халықлар достығымен біргелікте өткерілген жақсы себеп. О замандарында, со ерте замандарында, со ата бабамыз бәрі шекарасыз несіз жасаған ғой, міне туысқан халық болып. Міне сол түбі бәрібір сол тарихи ұзақ жылдарға тақалатын болған осындай фестиваль өткерілген жақсы. Фестиваль соңында қатысушыларға арнайы сыйлықтар мен алғыс хаттар табыс етілді. Арнайы сертификатпен марапатталады. Қошеметтеріңіз құтты болсын. Аслан Мәлікли, Қабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.